бүкіл әлемді тұтасқан дейтін табиғи антропогенді фактор ол жаһандық жылыну болып табылады. Жаһандық жылыну дегеніміз ол жер бетіндегі орташа температураның шамадан тыс артуы. Жаһандық жылыну жайлы мен химия пәнінде жылыжай эффектісі деген тақырыпта ең алғаш рет танысқан едім. Жаһандық жылынуға себеп болатын ол парниктік газдар екенін білдім. Парниктік газдар дегеніміз ол ең қарапайым су буы, азот, метан, азот оксиді және ең бастысы көмірқышқыл газы. Бұл жердегі ең зиянды көмірқышқыл газы деп ойлаймын. Сіздерге эксперименталды түрде көмірқышқыл газының қалай бөлінетінін және оның қаншалықты зиян екенін көрсеткім келеді. Ең алдымен бір қасық ас содасын алып, оны ыдысқа саламыз. Және де оның үстіне сірке суын құйып, осылайша біз көмірқышқыл газын алдық. Және де оның қаншалықты зиян екенін тексеру үшін біз майшамды жағып, көмірқышқыл газын біраз уақытқа қалған өзінде де майшам ұшып қалады. Себебі көмірқышқыл газының молекулалық массасы ауаның массасынан әлдеқайда көбірек. Менің сынып жетекшім биология пәні мұғалімі осындай бөлмелерді үнемі гүлдермен толтырумен айналысып жүреді. Мен осы біздің мектебімізде кітапханадан басқа кітап оқуға арналған айналасы өсімдіктерге толы кітап оқитын жер керек екенін түсіндім. Шыны керек сол демалыс аймағының гүлдерін суғаруға ұмытып кетемін. Ал суғарылмаған гүл жоғарыда айтылып кеткен эксперименттегі сияқты көмірқышқыл газын сіңірмейді екен. Яғни осы гүлдің күтіміне тиянақтылықпен қарау керек екенін түсіндім. Сол кезде мен осы гүлдердің суғару керектігін аңғарып отыратын құрылғы жайлы ойладым. Робототехника сабағында мұғаліммен топырақтың ылғалдылығын анықтайтын датчиктермен таныстық. Осыны да эксперимент ретінде жүзеге асыруды ойладым. Робототехника сабағында Arduino платасында ылғалдылықты анықтайтын құрылғыны жинақтауды жөн көрдім. Осыны жинақтау үшін маған Arduino платасы ылғалдылықты анықтайтын датчик және дыбыс шығарушы, яғни пиезоизолятель, жұмысты қамтамасыз етіп тұратын батарейкалар және де светодиод қажет. Көріп тұрғандарыңыздай біз екі құрылғы жасадық. Бірінші құрылғыны ылғалдылығы жеткілікті бөлге салдық. Ал екіншісін ылғалдылығы жеткіліксіз ыдысқа салдық. Яғни ылғалдылығы жеткіліксіз ыдысқа бөлге салған кезде светодиод жанып тұрып, пиезоизолятель дауыс шығарып тұрады. Ылғалдылығы жеткілікті ыдысқа салған кезде ешқандай дыбыс жоқ, светодиод ұшып тұр. Қорытындылай келе, осындай құрылғыларды жиі-жиі жинап, оларды қолданысқа түсіруіміз керек. Және де осындай құрылғыларды қолданысқа енгізу үшін балаларды осы құрылғыларды жасауға ынталандыруымыз керек. Және де осы құрылғылар арқылы біз басқа да зиянды газдардың таралуына жол бермеуді қамтамасыз етеміз.